АҚШ-тың Лас-Вегас қаласында қатты жел әуе апатына соқтыра жаздады. Дауыл жергілікті халықаралық әуежайына қонып бара жатқан салмағы бірнеше тонналық лайнерлерді үлпек тәрізді ұшырып әкетуге жақын еді. Соның салдарынан ұшақтардың бірі ұшып қону алаңына қона алмай, одан тыс жерге табан тіреді. Бұдан кейін тағы бірнеше әуе кемесін өзге аэродромдарға жіберуге тура келген.